21-ші ғылым техниканы өніккен заманы, негізеле заманбап техниканы, аның ішінде сыналғыны таңдау бойынша кеп қылмақшыз. Анамесе, еч қайда алыставаңыздар. Сыналғы бұл дүйіне жүзін көрсету үші айнек десек болот. Аталған техника алғач атайы сүреттерді чағылдыру үші әлі аппаратының форматында даярдалып, семи-сивер деп аталған. Абирок, мұндай форматтағы сыналғылар арттағылып, дүйінелік компаниялар олам жаңы техникаменен елдің көңіл жордонында болшуда. Азыр күчурда техникалық қаражаттар өнігөнін ең жоғырқы етауында тұрғандай. Жоғырыда белгілеу өткен жөнікөй аппараттан тарта болғыны 2,5 мм сыналғыларды көріп жүрген өчіруіз. Сыналғының сұртқы жасалғасына мұрдада ішкі процессорларының ролі жоғыр екенін айтат сату үші мұрза. Клетка бөлінет, ең тура телевизор таңдау бұл ұжы главный фирмасына қараш керек. Өчірігі үзгенделі өзінің названияларға чейін шығыш керек, что бұл. Ең главный сөйшіл фирмен телевизорлар, гарантиін талондар бош керек. Например, клеткасы жоқтыр, защитный экрандар жоқтыр, бұл жерде жақшы көрсетіп. Нүйге барғанда антенна қошқында ұжы экранда клетка чоң бұл көрініп қалады. Азырқы таптағы сыналғылар екі түргі бөлін өріндағы еске сала кетті Салих Мырза. Қаратарларға емі өзінші астыным көңчесіле бағасына қарашат, анан размеріне. Негізі качествасы ойынша бұлар бөлінет екіге. Защитный экран, не защитный экран деп, например. Бұл жерде защитный экран емес, бір еле слой болып, бұлары бар, например, защитный экран деп. Матрица ғату, көзді ұрытпайды, анан айбай удар емі олғанды сақтайды. Еске сала кетсек, техникалық ағым дағыда олсы алдыға жылып, айнек сымал сыналғылар талқу жаратып жатқан өчірі. Panasonic компаниясы ойлып тапқан бұл айнек системаны өчірген өчірді қадимкелі кристалдың сынығындай тайсыр қалтырады. Ошынды өлі әрбір қардар өз тәветіне жана қапчығына қараты сыналғыларды таңдап алуға мүмкіншілгі кеңірі. Тахмина Кенжоев, Гүлшоро Қазымқұлов, Нью-ТВ, Таң Маңай.